Ассаламу алейкум. Хабар арнасының тікелей эфирінде түскі жаңалықтар, студияда Талғат Алман. Қостанай әкімінің орынбасары Арекелянға қызмет бабын асыра пайдаланды деген айып тағылған. Бұл туралы қалалық нөмірі 2-ші соттың маманы Гүлзада Жармұхамбетова хабарлады. Күдіктіге қатысты өзге мәліметтерді сот бүгін жариет етті деп күтілуде. Еске салайық, мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаментінің қызметкерлері 3 күн ішінде Қостанай әкімінің 2 бірдей орынбасарын құрықтады. Алдымен 1-ші тамызда 13 миллион теңге алып жатқан жерінде Мақсұт Қалиев ұсталса, араға 2 күн салып өзінің жұмыс кабинетінде Фрундик Арекелян тұтқындалды. Алдын ала болжам бойынша күдіктілер сыбайлас болуы да мүмкін. Ал Петропавлда қызметкерлерінің пара алған үшін басшылары жұмыстан қуылуда. Шілденің 7-сі күні жол-патрульдік полиция қызметкерлері 100 мың теңге заңсыз сыйақы алып жатқан жерінде қолға түскен болатын. Кейін бұл іс бойынша қызметтік тергеу жүргізіліп, солтүстік Қазақстан облыстық ішкі істер басқармасының тәртіп комиссиясы пара алған үшін жол-патрульдік полицияның 3 қызметкерін жұмыстан босатып, басқарма басшыларына қатаң тәртіптік шаралар қолдану туралы ұсыныс жасады. Нәтижесінде қызметкерлерінің пара алған үшін әкімшілік полиция бөлімшелерінің жұмысын қадағалаған қалалық ішкі істер басқармасы басшысының орынбасары қызметінен босатылды. Бұдан былай энергия үнемдеу мәселесіне бюджет те, табиғи монополия субъектілері де бас қатырмайтын болады. Оны инвесторлар өз мойнына алады. Бұл туралы бүгін орталық коммуникациялар қызметінде өткен баспасөз мәслихатында инвестициялар және даму вице-министрі Альберт Рау мәлімдеді. Оның айтуынша, елімізде энергия тиімділікті қамту туралы заңнамаға өзгерістер енгізіледі. Яғни бұдан былай қуат үнемдей алған компания ғана пайдаға кенеледі. Мұндай шаралар елбасының 100 нақты қадам ұлт жоспарының 59-шы қадамы бойынша қолға алынды. Онда энергия тиімділік саласына инвесторлар тартуды дамытуға жүктелген. Баспасөз мәслихатында айтылғандай, Қазақстан өзге елдерге қарағанда қуат күшін көп қолданады. Енді оны азайту мақсатында жақында ғана еліміз Германиядағы энергетикалық компаниялардың бірімен келісімге келіп, тәжірибе алмасуын бастады. Сегодня школа получает на отопление 1 миллион тенге в месяц. Қарапайым тілмен түсіндіретін болсақ, еліміздегі бір мектепті жылыту үшін маусым барысында айына 1 миллион тенге қажеттелік. Ал ертең энергосервистік компания келіп, энергия үнемдейтін қазандық орнатады. Ол қазандық айына 800-900 мың тенгені қажет етуі мүмкін. Бұл жерде бюджеттен мектепті әлгіндей қаржыландыру жалғаса береді де, есесіне қалдық қаражат энергия үнемдеумен айналысатын компанияға беріледі. Бюджеттік заңнамаға осындай өзгерістер енеді. Әлем жаңалықтары. Колумбияда полиция тікұшағы апатқа ұшырап 16 тәртіп сақшысы қаза болды. Тағы екеуі ауыр жарақат алып ауруханаға жеткізілген. Бұл жайында елдің қорғаныс министрі Луис Карлос Вильегас мәлімдеді. Әуе кемесі Колумбияның солтүстік батыс өңіріндегі тауға соғылған. Полицейлер есірткімен айналысатын клан Усуга қылмыскерлерінің іздестіру операциясы бойынша ұшып жүрген. Оқыс жағдайға ауа райының қолайсыз болуы мен механикалық ақау себеп болды деген пікір айтылуда. Қазір оқиғаның егжей-тегжейі анықталып жатыр. Израиль мен Палестина арасындағы қатынас тағы да ушығатын көрінеді. Еврей радикалды топтарының бірі Палестинаның бейғам жатқан отбасын тірідей жағып жібергелі Израильдің бейбіт тұрғындарына күнде шабуыл жасалатын болды. Палестиналықтар арабтарды ашық көтеріліске шақырып жатыр, ал аталған қылмысқа қатысы бар деген күдіктілерге әлі ешқандай шара қолданылған жоқ. Израильде бір аптадан бері апшыны қуырған аптаптың беті қайтпай тұр, алайда қоғамдағы ахуал одан да қызу. Израильдік радикалдар палестиналық отбасының үйін өртеп, 1,5 жасар нәресте мерт болғалы полициядан маза кетті. Ал сарапшылар кенеттен кезекті шабуылдар жасалуы мүмкін деп отыр. Бейгүнә сәбиін ойнатып, бейғам жатқан отбасының шаңырағы ортасына түсіп, орнына мынадай күлдің үйіндісі ғана қалды. Қабырғаларда израильдіктердің іздері, иврит тіліндегі жазулар мен жұлдызшалар қалған. Ғұмыры басталмай жатып үзілген 1,5 жасар Али Давапшенның өлімі Палестинаны ғана емес, күллі әлемді дүр еткізді. Сәбидің ата-анасы мен 4 жасар ағасы болса, әлі ауыр халде ауруханада жатыр. Анасының денесінің 90%-ын күйік шалған. Бұл теракт. Кімнің қолымен жасалса да, Израиль мемлекеті лаңкестікпен күрес мәселесіне көп көңіл бөледі. Мен осы қылмысты жасағандарды табу үшін қауіпсіздік мекемесіне бар күштерін салуды тапсырдым. Израиль азаматтарының атынан Али Давапшенің жақындарына көңіл айтамын. Алайда Палестина халқы Израиль сотының әділдігіне күмәнмен қарайды. Бірі соғыс ашып кек алуды көздесе, басқалары лаңкестікке тосқауыл қоюды Біріккен ұлттар ұйымынан талап етіп отыр.
Бұл адамдыққа жатпайтын қылмыс. Біздің жерімізге көшіп келген келімсектер Израиль әскерінің көмегімен өзімізге басқыншылық жасап отыр. Халқымызға қауіп төндіріп, балаларымызды өлтіріп жатыр. Израиль сарапшылары болса, кезекті интифада, яғни қарулы қақтығыстың басталарын болжауда. Өйткені үйдің өртенуінен кейінгі 5 күн ішінде израильдіктерге 10-ға жуық шабуыл жасалыпты. Вы знаете, ведется следствие, следствие ведется совместно полиция, служба безопасности, шабак. Соңғы оқиға бойынша тергеу жүріп жатыр. Нәтижесін жуық арада білетін боламыз. Ал қазір полицейлер бүкіл қаланы бақылауда ұстап жүр. Қауіпсіздік орнатуға барынша тырысамыз. Күллі елді дүрліктірген оқиғадан кейін Израиль билігі еврей экстремизмін жіті бақылауға алып, онымен күресті күшейтуді ойластырып жатыр. Министрлер кабинеті жинаған шұғыл жиын барысында лаңкестікке қарсы шаралар бекітілді. Сондай-ақ алдағы уақытта еврей экстремистік топтарын террористік ұйым қатарына жатқызып, әкімшілік жаза қарастыру ұсынылды. Меруерт Айтқазықызы, Кәусар Айыпбергенқызы, Сергей Ауслендер, хабар. Үндістанның Мадхья Прадеш штатында жолаушы тасымалдайтын екі пойыз рельстен шығып кетті. Салдарынан 32 адам көз жұмды, ондаған адам жарақат алды. Алғашқысы Мумбайдан Варанаси қаласына бет алған пойыз, оның 5 вагоны Мачаг өзеніне құлаған. Ал екінші пойыз Джабалпурдан Мумбайға бара жатқанда апатқа ұшыраған. Оқиға орнында құтқару жұмыстары жүріп жатыр. Мемлекеттік білім гранттарының жеңімпаздары осы аптада анықталады. 32 мың орынға 60 мыңнан астам адам үміткер болып отыр. Бүгін Астанада білім және ғылым министрі Аслан Сәрінжіповтің төрағалық етуімен білім гранттарын тағайындау бойынша республикалық конкурстық комиссияның отырысы басталды. Оның құрамында білім және денсаулық сақтау министрлігінің қызметкерлері, жоғары оқу орындарының ректорлары, білім беру қызметкерлерінің кәсіподақтары бар. Айта кетейік, білім гранттары ұлттық бірыңғай тестілеу мен кешенді тестілеудің нәтижелері бойынша жоғарғы оқу орындарына түсіп жатқан абитуриенттерге тағайындалады. Биыл гранттардың 12 мыңнан астамы техникалық мамандықтарға беріліп отыр. Ресейде өтіп жатқан танкілер биатлонында Қазақстан мен Ресей экипаждары топ жарып келеді. Олардың көрсеткіштері шамамен бірдей десек те болады. Ертең дербес жарыстардың жеңімпаздарымен 8 жүйрік команда анықталады. Сайыстан өткен топтар жартылай және қорытынды ойындарға жолдама алмақ. Естеріңізге сала кетейік, біздің танкішілер алғашқы айналымда Ресей мен Армения командаларын шаң қаптырып, мәреге бірінші келген еді. Сайысқа барлығы 13 ел қатысуда. Ілгері зет, көшелі құрмет орнаған әулеттер бүгінгі қоғамда әр қырынан көпке үлгі бола алады. Қызылорда облысы Жалағаш ауданы Мақпал көл ауылының күрішшілер әулеті Нұрманбетовтер мерейлі отбасы ұлттық байқауының аймақтық іріктеу кезеңінде топ жарған. Жомарт жерді идірген егінші отбасының діңгегі Бақытбек ақсақал көп жыл механизатор болып ақ күріштен тау тұрғызған. Кәнігі егінші дақыл жайқалтып, қамба толтырудың әдісін өскелең ұрпаққа бөлісуден еш шалыққан емес. Жасым 70-ге келсе де механизмге қарай көп бұрылам, көп жұмыс жасайым. Механизмнің тілін білем. Мынау қазіргі жастарға наставник дейді ғой, соны үйретіп, я осыны қабылдап алып, білмеген жерін үйретіп, соны осы бірге араласып жүрем, қадағалап жүрем, жас механизаторларға, комбайнерлерге үйретіп жүрем. Жалпы айтқанда биылғы егін жинауға, егін науқанына өсігіні 90% дайын десе де болады. Бақытбек Нұрманбетов егістікке ерте араласты. Қажырлы қызметінің арқасында еселі өнімге қол жеткізген механизатор 23 жасында еңбегі ерен тұлғалардың аты жазылған Қазақстанның алтын кітабына есімі тіркелді. Трактор бригадирі болдым. Механик болдым бөлімшеде. Сөйтіп сол жақсы жұмыстар атқардым. Осы күрішті жермаларына, жермасынан кейін. Жермаларында, мынау күні бәрін жазып қойған, қай уақытта су алды. Кәнігі күрішіні қазірде тек егіс басынан табасың. Ізін жалғар ұлдарында шаруашылыққа жастайынан баулып, отбасының барлық мүшесі шаруаға бейім. Алқапты лазерлік құрылғы арқылы 100% теп тегіз етіп, дән себу әдісін аймақ бойынша алғаш қолданғанда осы Нұрманбетовтер болатын. Бір жыл бұрын осы Озат бригадир деген атақ алып, 55 центнерден күріш алдық. Биыл да сол 60-65 сен өнім алсақ па деп сөйтіп жандай межеге қол жеткіземіз ба деп тұрық.
Әке көрген оқ жонар демекші ата кәсіпті жалғастырған Бақытбек ақсақалдың ұлдары төрт түлік баптауытта жетік меңгерген. Егінмен қатар асыл тұқымды жылқы сиыр санын артыру жолында тірлік етуде. 2-3 жыл болды. Мына мал шаруашылығында қолға алып атырмыз. Атадан балаға, баладан ұрпаққа қалатын. Біз әкемізден үйренген тәлім тәрбиені өзіміздің баламызға үйретіп көрсетіп кеткіміз келеді. Туған жерімізді осы өсіп өркендеуіне, гүлденуіне атсалысу бар мақсатымыз. Мұны Ақотаудың бар жабдығы алты құрсақ көтерген отанасы Үмітайдың қолынан шыққан дүние. Он саусағынан бал тамған ісмер тұз киіз басып сырмақ тігуді келіндері мен қыздарына үйретіп әлек. Өйткені әулеттің сәулеті мен дәулетін асыратын тек қана осы табанды еңбек екенін өмір көрсеткен. Жатқанда жатпаған, мен деп тұрдым тарпаған. Бақытышың баланың аман сау бола. Қамбар Бекен, Әлхайдар Тұрлыхан, Руслан Айтманбетов, хабар, Қызылорда облысы. Қазақстандық мүмкіндігі шектеулі спортшылар Лос-Анджелес қаласында өткен арнайы олимпиададан олжалы оралды. Бүгін таңертең халықаралық сайыста 58 медаль ұтып алған команданы көпшілік Алматы әуежайында құрметпен қарсы алды. Мұхиттың арғы бетінде табысты өнер көрсеткен паралимпиадашыларды ет жақындары ғана емес атақты спортшылар да құттықтап арнай келді. Олимпиада чемпионы Ольга Шишигина мен ойындардың күміс жүлдегері Ислам Байрамуков мүмкіндігі шектеулі жандардың ерлігіне тәнті болып, елдің абыройын асырғандарға алғыс айтты. Лос-Анджелестегі Special Olympics-те қазақстандықтар 17 алтын, 26 күміс, 15 қола медаль ұтып алып, жалпы командалық есепте үздіктер қатарынан орын алды. Сайысқа әлемнің 177 елінен 7000-ға жуық спортшы қатысқанын айта кетейік. Мына олимпиада мүмкіндік шектелген балалардың олимпиадасы, бүкіл әлемдегі өткізетін олимпиада. 2 жылдың арасында бір олимпиада болады, жаздық және қыстық. Биыл жаздық олимпиада болды Лос-Анджелесте. Біздің командамыз 69 бала барды, 15 спорттың 15 түріне қатысты. Әзірге келіп түскен ақпараттар топтамасы осындай, 17.00-де жүздескенше.